Қара аспанның әр төбесі, әр белесі ертегі, топырағын басып қалсаң, бір ертегі шертеді. Мынау төбе қандай қастың іздері ғой кешегі, бұл арада бір кездері қала болған деседі. Жалқау жылдар өте берген бұл жалған, сол қаланың орнында бүгінде тек күл қалған. Жер астынан көз жіберіп, сонау алғы күндерге сенің ата-бабаларың ұйықтап жатыр бұл жерде. Ұйықтап жатыр егер тағы сенбес едің қарасаң, ұйықтап жатыр қолтығына найза қысқан қара шал. Күндіз түні дулығасын тастамаған басынан, ұйықтап жатыр елін қорғап қанға бөккен жасұлан. Ал арыстың ойлы өзені ойға шомып не түрлі, сол жылдарға қарғыс айтып күрсінетін секілді. Күрсінемін сол өзеннің жағасында мен тұрып, ат суарған қыпшақтарды көз алдыма келтіріп. Өзен жатты, ішке бүгіп құпиясын сыздана, сол өзеннен су алуға келе жатты қыз бала. Жармақ таққан камшат бөркі сыңғыр-сыңғыр етеді, бұла жүрек, бұла көңіл қиыр қозып кетеді. Бұла көңіл әр қиырдан ояулайды елбеңдеп, қос етегі аяғына оралады көлбеңдеп. Егер тағы көз жіберіп тарап қылсаң көрем деп, қоса алматыр сұлу қыздың бой жеткенін дәлелдеп. Сол сұлу қыз шелегімен өзеннен кеп су алды, өз бейнесін судан көріп таң тамаша қуанды. Өзін өзі ғашық жандай қайта-қайта қарады, иығына түскен шашын екі бөліп тарады. Албырт қызу арманынан көз жазбаған бір елі, арғы шетте бір жас жігіт ат суарып тұр еді. Бұл өңірде оған ғашық бой жеткендер қанша еді, ол дарынды ақын еді, күміс көмей әнші еді. Есім оның отырармен сауран шабғар сайрамға, қадірледі сонау шырқау көктегі алтын айданда. Өз елінің еркесі еді, жаны оның еркін тым, жауға аттанған қалың қыпшақ соның жырын шертетін. Қара аспанның жас кәрісі соның жырын айтатын, соның жырын айтып шәкірт мектебіне қайтатын. Албырт қызу арманынан көз жазбаған бір елі, арғы шетте сол жас жігіт ат суарып тұр еді. Ай дидарлы қызды көрді ол, ал қыз оны көрмеді. Ақшолпандай сұлу бейне ақын жанын тербеді. Кенет шошындырып, шаттық құмар жүректі, жігіт көңілін шошындырып, қалың қамыс тіретті. Жақын барып айқасуға әттең ара болды алыс, қызға атылмақ боп тұр екен үлкен тарғыл жолбарыс. Қайран ару өледі-ау деп жігіт бір сәт үдерді, садағын тез оқтай салып шірей тартып жіберді. Тайыншадай нән жолбарыс қызға қарай тап беріп ыңырана құлап түсті, жанарынан от төгіп. Оның дағы бар тірлігі сол қимылмен шектеліп, әне солай жағалауда тарғыл мысық жатты өліп. Қыз жігітке жақындады, ерлігіне таң қалып, ақын жаны лапылдады, бұл сезімді аңғарып. Сізді мәңгі сыйлап өтем, күш қуатым келгенше, бұл көрсеткен ерлігіңді ұмыта алман өлгенше, деді дару жігітке алтын жүзік ұсынды. Содан кейін екеуі де төмен қарап қысылды. Жақын маңда жазды жырлап құстар әнге салады, қалың қамыс арасымен арыс ағып барады. Не жетеді осы бір сәт ұял шақты бұзғанға, бірақ біздің жігітіміз ұяң еді қыздан да. Ару соны түсінді ме, әлді үміті жанды ма, қалтасынан кестеленген орамалын алды да, туған жердің топырағын түйіп берді ол жігітке. Сол сәт жаны берілді екен, берілді не күдікке. Қыздың мөлдір ықыласы бұнымен бітпеді, оның көңілі қаяул еді, оның көңілі күптеді. Ақырында бұл сұраққа жігіт қойды нүктені, жұма күні үркер жұлдыз туған шақта күттеді. Соныменен атар таңмен батар күнді қиялдай, бір-біріне қол бұлғасып бара жатты қиялмай. Жұма күні қамыс шулап сездірді не сұмдықты, ел іргесін жау шапты, бүкіл ауыл дүрлікті. Нәзік арман құшағында ұйықтап жатқан қияны дүбірлете басып өтті тұлпарлардың тұяғы. Батыр әркез даяр тұрар ел өмірін арнауға, кетті жігіт осылайша ата жұртын қорғауға. Жауды қуып тастағанмен туған жерден жыраққа, жұма күні сүйгеніне келе алмады ол бірақта. Жұрт барса қалған екен бір төбенің басында, 100-ге жуық жау әскері жайрап жатыр қасында. Қайран жігіт өліп жатыр, бір қолында ту ұстап, бір қолында туған жердің топырағын уыстап. Саусағында жылтырайды қыздың берген жүзігі, маңай жым-жырт естілмейді шыбынның да ызыңы. Ал алыста орағытып сонау сайын даланы, қалың қамыс арасымен арыс ағып барады. Қара аспанның әр төбесі, әр белесі ертегі, топырағын басып қалсаң бір ертегі шертеді. Соққан дауыл дүниенің барлық сұрқын қашырып,
көніздерді құмға көміп кете берген жасырып, содан бері 5 ғасыр ма 10 ғасыр ма арасы, ұзақ үнсіз ойға шомды қара аспанның даласы. Қатал тарих сенес қалмай тұра алмаймын қайтем мен, сол жандардың арманыма анау шыңдар қайт өнген, сол жандардың көз жасыма мынау аққан бұлақтар, сол жандардың үмітіме анау шыққан құрақтар. Алтын жүзік кеше біздер тауып алған дөңесте, сонда өлген батыр ұлдың сақинасы емес пе? Саған айтар бір сыры бар, мылқау қара тастыңда, өткен күннің бар белгісі жатыр құмның астында. Ата бабаң құмасынан құлақ етіп қияқты, сенің әрбір қимылыңды тыңдап жатқан сияқты.